Қызылорда облысы Қазалы ауданы Әйтеке би кентіндегі жаңа спорт кешенінің құрылысы аяқталып, пайдалануға берілді. Мұндай заманауи үлгідегі нысан тұңғыш рет аудандық бюджеттен салынды. Сонымен қатар аудан орталығындағы былтыр күзде өртке оранған көп қабатты үйдің орнына жаңасы бой көтерді. Былтыр күзден бері баспанасыз қалған 17 отбасы бірер айда осы пәтерлерге қоныстанбақ, қылышын сүйреп қыста жетті. Қысқа мерзім ішінде салынуы тиіс нысанның құрылыс қарқыны мен сапасын аймақ басшысы арнайы барып тексерді. 18 пәтерлік 2 комнатты, 3 комнатты квартиралар. Сапасы жаман емес, жақсы. Біз ауданымызда осы бірінші рет тұрғызылып отыр. Негізі тапсырыс жылдың аяғы, біз енді 16 желтоқсанға тәуелсіздік күніне кілтін береміз деген ойымызда бар. Үш қабатты 18 пәтерлі үйді салуға облыстық бюджеттен 206 миллион теңге бөлінген. Қазір тұрғын үй құрылысының 90% еңсерілді. Аудан орталығындағы тағы бір әлеуметтік маңызды спорт кешені осы күні пайдалануға берілді. Сыр спортындағы айтулы шараға Азия әлем чемпионы және олимпиаданың екі дүркін жүлдегері Дәулет Тұрлыханов қатысты. Республикалық жасөспірімдер арасындағы турнирді өткізіп отырмыз жоғарғы деңгейде. Екіншіден осындай біздің мына өсіп келе жатқан жасөспірімдерге арналған спорт кешенін ашып отырмыз. Осының бәрі үлкен той біз үшін. Мұндай спорт кешендердің артығы әрқашан біздің бала үшін болмайды артығы. Кешенде 8 спорт үйірмесі жұмыс жасайды. Қазалылық өрендердің байрақты бәсекелерге дайындық жүргізуіне қолайлы заманауи үлгідегі нысанда күніне 4 ауысымда 300 жеткіншек жаттыға алады. Нұрлан Жақыпбек, Қанат Еңсебаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.